Бейжіңде Қытай мен Латын Америка ынтымақтастығы форумы жұмысын бастады. Осы басқосуға 40-тан астам мемлекеттің министрлері қатысып отыр. Тараптар түрлі салалардағы ынтымақтастыққа қатысты көп жақты келіссөздер өткізбек. Қытай алдағы 10 жылдықта Латын Америкасы елдеріне 250 миллиард доллар салуға ниетті. Бұл туралы Қытай мен Латын Америка елдері қауымдастығы форумының ашылу салтанаты кезінде ел президенті Си Цзиньпин мәлімдеді. Қытай Венесуэлаға да қаржылай көмек көрсету мүмкіндігін қарастырады. Соңғы бір жылда Қытайдың шет мемлекеттерге салған инвестициясының мөлшері 12%-ға артып 90 миллиард долларға жақындаған. Мен бұл кездесудің жемісті болатынына, Қытай мен Латын Америка елдері арасындағы ынтымақтастықтың одан әрі нығая беретініне сенемін. Сондай-ақ дамушы елдер арасындағы ынтымақтастықта маңызды рөл атқарып, әлем халықтарының әл-ауқатының өсуіне септігін тигізеді. Ел президентінің мәлімдеуінше, Қытай экономикасының қарқынды дамуы алдағы уақытта Латын Америкасы мен Кариб бассейн елдерімен қоса күллі әлемге зор мүмкіндіктер бермек. Мемлекет басшысы сондай-ақ 2025 жылға дейін бұл елдермен арадағы сауда-саттық 500 миллиард долларға артатынын айтады. Мен Уго Чавестің Қытай күшейсе де, ешкімге үстемдік жасамай күллі әлемге өзінің мүмкіндігін көрсетеді деген сөздерін қайталап айтқым келеді. Бұл өте маңызды пікір. Бұл туралы кеше президент Си Цзиньпинге де айтқан болатынмын. Латын Америкасы мен Кариб бассейн елдері қауымдастығы 2011 жылы Венесуэла астанасы Каракаста құрылған болатын. Оған 33 мемлекет кіреді. Сарапшылардың айтуынша, Қытай мен Латын Америка елдері арасындағы қарым-қатынас өзара тиімді болады. Жанар Байқоңыр қызы, Бекболат Тұрмаханов.